Ирактың Киркук қаласында этникалық топтар қақтығысты. Соңғы мәліметке қарағанда 3 адам қаза тауып, 14-ті жараланған. Ұлтаралық жанжалға Ирактың орталық үкіметінің әкімшілік ғимаратын Күрдістан демократиялық партиясына қайтару шешімі себепші. Алайда жергілікті түркмендер мен арабтар кезінде күрттер билігінен қысым көргенін айтып, бұл шешімге қарсылық білдірген. Қаладағы жағдай ушыққандықтан премьер-министр Мухаммед Ас-Саудани Киркукке төтенше жағдай енгізіп, саяси партияларды, әлеуметтік ұйымдарды және қауымдастықтар лидерлерін тұрақтылықты қалпына келтіруге атсалысуға шақырды.